Ассаламу алейкум ағайын, менің атым Өркен, эфирде блогерлер бағдарламасы. Өткен жұмада ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің екінші отырысы өтті. Бұл жерде қандай маңызды дүниелер талқыланды? Қысқаша баяндайық. Ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің екінші отырысында Қасым Жомарт Тоқаев халықтан биік тұрған ешкімде ештеңе де жоқ деп қадап айтқан соң, алдыңғы отырыста көтерілген мәселелердің көбі шешіліп жатқанын жеткізді. Мысалы, Тоқаев бейбіт шерулер туралы заң жобасын дайын екенін, соған сай митингті тек ескертіп қана өткізуге мүмкіндік берілетінін, яғни бұл жағдайда әкімшіліктерден рұқсат сұрауға ешкім міндетті болмайтынын айтты. Бірақ шерулердің тек құқық емес, жауапкершілік екенін де ескерте кетті. Ұлттық банк енді 1 қаңтардан бастап ұлттық қор трансферттерінің валюта нарығындағы айырбасын ай сайын және 90 сайын жариялап отыруы тиіс. Бұл да мемлекет басшысының тапсырмасы. Саяси партияларды құруға қазір 40 мың адам жеткілікті болса, бұл шек енді 20 мың адамға дейін азаятын болды. Сосын партиялық тізімнің кемінде 30% жастар мен әйелдерге берілуі керек дегенде талап болады. Жалпы Қазақстанның саяси даму тарихын ескерсек, бүгінгі ұлттық кеңесте саяси реформаға маңызды қадамдар жасалды. Партияны тіркеуді жеңілдету, оппозицияны парламенттік деңгейде бекіту, митингті тек ескертіп қана өткізу, азаматтық және саяси құқық туралы халықаралық пактіге қосылу, жала жабу бабының жазасын жеңілдету, саяси модернизация осылай кезең-кезеңмен және кешенді түрде өтетін сияқты. Бастысы, бұл өзгерістер парламенттік сайлауға дейін заңға айналса игі. Бір-екі жаңалықтан бастайық. Елеулісін. Елімізде тепсе темір үзетін 30 мыңнан астам ер адам жұмыстан бас тартып, балаларына төленетін атаулы әлеуметтік көмек қаржысына өмір сүріп жатыр. Ұятай. Әлеуметтік студенттік несие атты жоба бойынша енді студент жастарға волонтерлық қызметтің әр сағаты үшін 1000 теңгеден төленеді. Керемет. Егер жаңа заң жобасы қабылданып кетсе, мектептерде ақпараттық сауаттылық пен кибергигиенаны міндеттеп оқытуы мүмкін. Ақпарат тасқынында бұл әбден қажет оқу болары айтпаса да түсінікті. Ал әлемдік сахнада ең қызу талқыланып жатқан тақырып әрине Трампқа қатысты импичменттің жариялануы. Өкілдер палатасына соңғы талқылау өтіп, демократтар көп дауыспен импичмент жариялап жіберді. Бұл жайлы интернеттен емес, сол ақшта жүрген жолдас Өрісбаевтың өзінен білсек. Әйтсе де Дональд Трамп президенттік қызметінен кетпейді. Оның қызметте қалу не кетуін ендігәр сенат шешеді. Егер сенат мүшелерінің 3/2 бөлігі импичментті қолдап дауыс берсе, онда Трамп кетеді. Егер одан аз болса, ол өз қызметін жалғастырады. Ал сенат мүшелерінің арасында республикалықтар саны басым. Сондықтан 3/2 бөлігінің импичментті қолдауы қиындау. Трамп ақш тарихындағы осылай импичмент жарияланған 3-ші президент атанып отыр. Айта кетсем, ақш конституциясында импичмент сотын жүргізудің нақты бағдарламасы жоқ. Оған куәгерлерді шақыру не шақырмау сенаттың құзырына беріледі. Сот барысының уақыт шектеуі де нақты бекітілмеген. Трамп импичменті бойынша сенат өз әрекетін қаңтар айында бастайды. Ары қарай кеттік. Ақпарат жаңалық жарайды тәрбиелік посттарда бар еді ғой бізде. Негізі біз әдетте шеше мен қыз, әке мен ұлды жұптастыра қараймыз ғой, әкеге қарап ұл өсер, шешеге қарап қыз өсер деп. Рас, негізінен қыз тәрбиені шешеден алады, бірақ оның күн не ханшайым боп өсуі тікелей әкесіне байланысты. Әкесі алақанына салып аялап өсірген қыздардың өз-өзін бағалауы биік болып қалыптасады. Біріншіден ол ана мынау жігітке салғаннан көніп жетегіне ере кетпейді. Ол ең бірінші оның әрісін әкесімен салыстырып отырады. Солай сыйлай, солай еркелете ала ма? Екіншіден өзі де ер адамға дұрыс қарым-қатынас жасай алады. Ол еркелейтін жерін, аяқ тартатын жерін білет деген сөз. Керісінше, әкесіз өскен не әкесінен жылу көрмеген қыздар ер адамға суық өседі. Ер адам көрсе ашыла алмайды. Біз келемізде қыздардың өзін кінәлай береміз. Шын мәнінде барлығы отбасына, әке мен шешеге, әкенің қызына қарым-қатынасына байланысты. Осылай бағдарлама соңына бір позитив берейікші. Әр 80 секунд сайын бір отандасымызды өмірге келеді. Өніміміз кемі 120 елге сатылып, 180 елмен дипломатиялық арнаға түсіппіз. Тәуелсіздіктің ту өтер жетістіктерін осылай қайталап қойған артық болмас. Бүгінге осы, аман сау болыңыздар.